мысалы құтыру қиды. Мен үнемі айтамын, иттен құтылудың екі тәсілі бар. Сен бірі итке білдіртпей, түртпей, оны арпылдатып өргізбей, қасынан білдіртпей өтіп кетуге тырыс. Екіншісі, оған бір сүйек таста, не бір тістен нан таста, ол соған алданады. Ал егер итті түртетін болсаң, оны ұрып талдыратындай қамшың не сойылың болу керек. Тура қақшекеден ұрып қаңқ еткізіп талдыру керексің. Ал егер қолыңда ештеңкең болмаса, ең жақсы қабаған итті кеспегенің абзал. Ал бүкіл дүниежүзінің жаңағы аталмыш бизнесмен саясаткерлері мынау құтырық ит Путинді қазір қорасынан шығарды. Енді ол кешегі лекциямызда Путин атом бомба жарды деген лекциямызда көп адам түсінбей маған жазып отыр. Путин газды тоқтата салса жеткілікті, ол Германияға баратын газ құбырын жаруға құқылы емес дейді. Ол жармай газды тоқтата салса да болады ғой дейді. Жоқ, Путин жару арқылы бір Америкаға жала жауып отыр. Америкаға кәдімгідей жала жауып отыр. Түсіндіңіздер ме? Мен даусым анық естіліп тұр ма? Сіздерге естілсе естілді деп жазасаңыздар. Лайк басасаңыздар, лайк ба, естіліп тұр бармақ. Құлағымдағыны қайта биттен тоқтап қалатын бір ауру бар еді. Бұл бір. Екіншісі, ол жеңіл типтегі микро атом қаруын қолдану арқылы, кешегі лекциямызда айттық, Путин атом жарды дегенде, оның жеңіл типтегі микро атомды қолданғанын дүниенің саясатшыларының бәрі біліп отыр. Демек, Путин сол арқылы, міне, мен Украин жерінде емес, басқа жерде атом жаралам. Атомды жаруға менің мынандай жеңіл типтегі атомға менің технологиям жетіп тұр, мүмкіндігім жетіп тұр, мен атомды жарам деп ол көрсетті. Міне, себебі Германия менен Орыстың ортасындағы газды жаруға кәдімгі қарапайым TNT-лердің мүмкіндігі жоқ. Оны тек сол жеңіл типтегі 2 балл жер сілкінісін тудыра алатындай атом қаруын мен жарып отыр. Ал ондай атом санаулы елде бар. Жалпы атом санаулы елде ғана бар. Ал бірақ ондай кіші типтегі атомды жасау, ол өте жоғары технологияны керек қылады. Оның өзі сол жаңа санаулы елдердің ішіндегі санаулы елде бар. Енді осыдан ойлаңыздар, Путин сол арқылы батысқа сигнал беріп тұр. Мен Украин территориясын сырт жерде атом жаруым мүмкін деп отыр. Ал ол батыстықтарды ойландырып. Ол және қараңыз, Германияның халқы соғысқа қарсы шықты. Ресеймен келіссөзге келу керек деді. Газдың бағасын түсіру керек деді. Міне бүгін Чехия мен Словакия шықты. Ертең кім шығады? Франция шығуы мүмкін, Англия шығуы мүмкін, тұтас Швеция, Норвегия, Латвия, Литва, Эстония шығуы мүмкін. Ертең түріктер де шығуы мүмкін соғыс тоқтасын деп. Ал олар тек соғыс тоқтасын деп тұрған жоқ. Украинға көмекті тоқтатайық деп жатыр. Украинға көмекті тоқтатайық деп жатыр. Ал Украинға көмек тоқтаса не болады? Енді бұл арада тағы бір сіздерге 2020 жылы менің Алматы маңындағы жайлауларда кәдімгі көзіме көзәйнек тағып алып, футболкамды киіп алып, ұлдарымда жайлауда алып шығып өзеннің бойында шомылып жатады, мен алып алып, кең жап-жасыл далада отырып алып бір саяси сараптама жасаушы едім ғой, естеріңізде бар ма? 2020-дағы ескі лекциялар. Ол кезде Қазақстаннан кетпеген кезім, сол Алматының маңында, Есіктің маңында болдым, карантиннің кезі. Сонда ең жаңағы далада, шөптесін далада, шымда жатып, сол сараптамамды айтатынмын. Мен биттім. Трамп бір жолда 200 миллиард, екінші жолда 200 миллиард, одан кейін 260 миллиард, 3 мәрте Қытайға кедендік салық салды. Қытайдың тауарларын қыспақ қалды. Арзан тауар арқылы сыртқы валюта тауып отырған Қытай барар жер басар тауып алмай қалды. Ал Ши Цзиньпин өзін лидер қылып көрсетіп, өзін Қытайдың бүкіл жоғарғы элитасына өзін жаңағы ең мықты лидер қылып көрсетіп отырған Ши Цзиньпин бүкіл Қытай элитасының алдында, бүкіл Қытай коммунистерінің алдында абыройдан жұрдай болды. Енді сол кезде мен айттым, Трамп мына Ши Цзиньпин ол да құтыру ит. Бұл да не жеңем, не өлем. Жеңіліп нетпейм дейтін адам. Бұның психологы, бұл да таққұмар, атаққұмар адам. Осы Ши Цзиньпинді тым тығырыққа тіреп жіберді. Әлемдік бір бәле болады ау. Мынау соғыс ашып жібереді. Не
биологиялық соғыс ашады, не бір атом жарып жібереді, не айналасында бір елге жаңағындай бір былық тудырады дедік, айтса айтқандай коронавирус тарады. Біз сол лекцияларымызда Америка Қытайды тым тығырыққа тіреп жіберді, бұның арты шатақ болады, бұның арты бір әлемдік соғысқа жалғасуы мүмкін дедік. Бірақ мұндай ауру таратуын біз дәл мұндай сұмдық ауру тарайды деп болжай алмадық, бірақ биологиялық соғыс болуы мүмкін дедік. Яғни біз ол кезде бір Америкаға қарсы ма, Еуропаға қарсы ма бір биологиялық вирус па бірдеңе таратуы мүмкін дедік. Мынандай жөтел ауамен тарап бүкіл ел өкпесі өлетін ойлаған жоқпыз. Енді мысалы көп адам біледі, мысалы спид, мына айдыс ауруы, ол да қару. Тағы бір анау Африкада тараған аурулар, ол да қару, биологиялық қару. Біз сондай ма деп ойлап, бірақ біз шамалап, мөлшерлеп білдік сол кезде. Қытай тығырыққа тірелді, барар жер басар тау қалмады. Бұл енді өзінде өзгені де ала кетеді. Қытай тілінде туңғы үйжін деген бар. Жастығын ала кету деген сөз. Жауын жастық қып ала кету. Яғни өзі де өледі, жау да өледі. Си Цзиньпин соған істеді. Және біз бір нәрсені айттық. Қытайда бір мақал бар, Куруджи деген. 36 қулық, 36 арабзалық дегенде, яғни өзін азаптау арқылы жауын сендіріп, сөйтіп жауын алдап соғу деген біз Қытайдың ескі тәсілін аударып жариялағанбыз. Естілмейді дейді, кіші жүз әлім дейді, естілмейді дейді. Естіліп тұр ма? Ойбай, кіші жүз әлім. Телевизорға жалғап көріңіз, естіледі. Енді сол сияқты мынау Ресейді де тым тығырыққа тіреп жібергеннен, тағы да сол Си Цзиньпинді тым тығырыққа тірегенде бүкіл дүниежүзіне ауру таратып жіберді. Және оны Еуропа, Америкадан таратса білініп қалады деп, Қытай жерінен таратты. Міне, сондықтан бүкіл дүние Қытай ауруды сен қолдан жасадың, әдейі тараттың деді, бірде-бір маманды жіберткізбей отыр. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымы, анау Жүрсін Ерманның құдасы, ол анығында Қытайдың құлы. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымының бастығы Қытайдың басыбайлы құлы. Оның аты Тедорос, оны шетелде Тедорос секретар дейді. Секретар деген Қытай коммунистерінің басшыларының секретар дейді ғой. Тедорос секретар деп қояды. Тедорос коммунистік секретар деп қояды. Енді ол, мысалы, ауру адамнан адамға жұқпайды деп оттаған сұмырай. Бұл ауру қауіпті емес деп оттаған сұмырай. Енді соның арты қаншама миллион адамның өлімін алып келді. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымы, мысалы, Қытайды ақтап жақтап, соңғы кезде ғана тәубесіне келіп отыр. Мысалы, енді соның бәрі қылмыскерлер, бұлардың бәрі адамзаттық деңгейдегі қылмыскерлер.